Мемлекеттік бағдарлама облысымызда қалай жүзеге асып жатыр? Жоспарланған жобалардың нәтижесі қандай? Бұл сұрақтардың жауабын біздің хабарда айтамыз. Армысыздар, эфирде жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы. Ақпараттармен таныстыратын мен Айзада Оразалы. Республика бойынша жұмыспен қамту жол картасы 2020 шеңберінде 7 мыңға жуық жоба іске қосылды. Аясында 200 мыңнан астам азамат жұмыспен қамтылған. Олардың орташа жалақысы 130 мың теңге. Өткен хабарда өңірімізде 17648 адам жұмыспен қамтылғанын жеткіздік. Бар жоғы бір аптаның ішінде бұл көрсеткіш айтарлықтай өзгерген. Статистика сөйлесін. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 шеңберінде Алматы облысында қазірге дейін 18974 жұмыс орны ашылды. 18185 адам жұмыспен қамтылған. Оның 9224-і арнайы орталықтар арқылы қабылданды. Жыл аяқталуға жақын жұмыспен қамту жол картасы шеңберінде жоспарланған жобалар жемісін беруде. Талдықорғанда жол жөндеу жұмыстары мерзімінен бұрын бітті. Айта кетейік, мемлекеттік бағдарлама бойынша шаһарда 27 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілген. Аясында тұрғылықты 180 адам жұмыспен қамтылыпты. Бұл талдықорғандықтарға тым таныс Қонаев көшесі. Жол жөндеу жұмыстары тым ұзақ, 4 ай жүргізілді. Аясында ұзындығы 2 шақырым 200 метр жол жөнделіп, қалпына келтірілді. Бұл жерде мердігер ұйым Гордострой қазан айында бітіріп берді жолды, қолданысқа берілді. Бұл жерде жолдың жабындысын өзгерттік. Бұл жерде екі слой асфальт ауыстырылды, және тротуарлардың асфальттерін ауыстырдық. И бұл жерде бордюр ауыстырылды, и паревриктер ауыстырылды. Талдықорғанда 685 көше бар, оның 27-сі жұмыспен қамту жол картасы аясында орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Жалпы 26-да 4 шақырым, оған бөлінген қаржы 1 миллиард 753 миллион теңге. Жалпы атаулы бағдарлама аясында 180 адам жұмыспен қамтылған. Биыл Талдықорған қаласы бойынша 2020 жылға 91-де 1 шақырым, 100 көше қамтылған болатын жол жөндеу жұмыстары бойынша. Бөлінген қаражат 5 миллиард 400 миллион теңгені құрайды. Оның ішінде орташа жөндеу бойынша 69-65 көшеге, күрделі жөндеу бойынша 9-4 шақырым, 17 көше қарастырылған. Мына біздің жол картасы аясында бізде 20 проекті қарастырылған. Оның қазір бүкіл жұмыстары бітті. Жол картасы бойынша шілде айында басталған, қазан айының 30-ында барлық жұмыстар аяқталды. Айта кетейік, облыс орталығында жұмыспен қамту жол картасы бойынша 38 жоба қолға алынған, оның 20-сы жол саласына байланысты. Яғни мемлекеттік бағдарлама аясында шаһарда 27 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізіліп, Шайқорған, Қызылтас саяжайларындағы қос көпір қолданысқа берілді. Елдана Серікбайқызы, Хабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Көксу ауданында жұмыспен қамту жол картасы бойынша 24 жоба жүзеге асырылды. Бағдарлама арқасында аймақта әлеуметтік нысандар мен көлік жолдары, инженерлік желілердің жағдайы едәуір жақсарған. Негізгісі елді мекендерді газдандыруға бағытталыпты. Президент күніне тарту Көксу ауданында 2 жаңа нысан қолданысқа берілді. Бірі Айналлаға ауылында жаңадан бой көтерген емхана, екіншісі күрделі жөндеуден өткен Зылиха Тамшыбаева атындағы мәдениет үйі. Халықтың игілігі үшін атқарылған іс жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша жүзеге асырылды. Бұл Көксу ауданына қарасты Айнабұлақ ауылы. Ашылып жатқан медициналық орталықта осы ауыл тұрғындарына тиесілі. 1100-ден астам халық тұратын өлкенің бұрынғы медпункті ескіргентін. Ендігісі жабжаңа. Мекеме күніне 20 адамды қабылдай алады. Мұнда ауыл тұрғындары барлық қажетті алғашқы медициналық көмекті ала алады. Тұңғыш президент күнімен тұспа-тұс ашылған нысан көпке ерекше қуаныш сыйлады. Бірінші байлық денсаулық дейді ғой. Адамдардың алдыменен дені сау болса, жаңағы бала шағамыздың дені сау болса, соның игілігіне жұмсалса, осындай үлкен аурухана салып беріп атқан өкіметімізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Оның ішінде керек жабдықтар, құрал жабдықтар толығымен жабдықталған. Одан кейін компьютерлер, толығымен компьютерлер бар, интернет қосылған жүйесі. Сол себептен халыққа, тұрғындарға көрсеткен медициналық көмектің сапасы да қолжетімділігі де арттыруда. Бұл жерде бұл медицинский пункт болғандықтан орта медициналық қызметкерлер жұмыс атқарады.
фельдшерымыз бар, акушеркамыз бар, жаңа екі медбике жұмыс істейді. Шалғай ал жерде орналасқан болғандықтан, бұл жерде УАЗик автомашиналар да бар. Айтулы күнгі орай Зылиқа Тамшыбаева ауылындағы мәдениет үйі де өзіндік сән салтанатымен ашылды. Шашу шашылды, ән шырқалды. Ғимарат бұрынғысынан да адам танымастай кейіпте. Шатыры, терезесі, бөлмелері мен іші сырты толық ауыстырылған. Жарықтандыру, жылыту және желдету жүйелері де қайта жаңартылыпты. Бұған қосымша бейнебақылау камералары мен өрт қауіпсіздігі датчиктері орнатылған. Қарша ауыл боп, ел боп қуанып отырмыз. Монолитті отып алып 405 миллионға күрделі жұмыс жасалды. Енді ерекшелігі алдында жылу жағы және бізде бейне экрандар қойылды. Және біздің осы Зылиқа Тамшыбаева мәдениет үйінде 6 үйірме бар, ВИА үйірмесі бар, әжелер үйірмесі бар, би үйірмесі бар, домбыра үйірмесі бар, үйірмелер бар. Бұрын кішкене пеші жөнде болмады, салқын болды мынан іші. Одан кейін кіре берістер кішкене тайғанақтау. Енді қазір бір құдайға шүкір, бәрі орнында, ойымыздағыдай болып жатыр. Алдыңғы жылда мектеп сап берді. Биыл енді мінекей мәдениет үйімізді көркейтіп, жаңалап бәрін дұрыстап сап берді. Жыл екен іші. Енді айтып, рахмет ол кісілерге. Облыстың әкіміне де, аудан әкіміне де, өзіміздің әкімімізге де рахмет. Енді бұдан да ары қарай да тағы да жақсылықтарын жасай берсін. Жалпы биыл жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша Көксу ауданына 5,5 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржы 33 жобаны іске асыруға жоспарланған. Қазіргі уақытта оның 24-ті толық аяқталып отыр. Медет Жұмабай, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Ал Сарқан ауданында аялдама, жаяу жүргіншілер жол жасалып, адам көп шоғырланатын арбат алаңы жаңартылуда. Бұл да жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасының берекеті. Жалпы ауданда биылғы жылы 54 жоба жоспарланған. Дені әлеуметтік маңызы бар нысандар. Оны іске асыруға бюджеттен 2 миллиард 9 миллион теңге бөлінген. Аясында 250-ден аса азамат қызметпен қамтылыпты. Бүгінде жұмыстың 93% аяқталып отыр. Қалғаны алдағы мереке күндері қолданысқа беріледі дейді жауаптылар. Сарқанда бұрын соңды демалатын және серуендейтін арбат жаяу жүргіншілер аллеясы болмаған. Бұл жер бірнеше жылдан бері бос жатқан еді. Биыл мемлекеттік бағдарлама аясында жаңа арбат салынып, аумақтың айналасы абаттандырылды. Ал аудан орталығында аялдамалар саны аз, бар жоғы 6. Қоғамдық көлікпен қатынайтындар үшін орталықта тағы жаңа 10 аялдама орнатылды. Оған жергілікті қазынадан 25 миллион теңге бөлінген. Бұл қоғамдық көлік жүйесін жақсарту кезінде атқарылған жұмыс нәтижесі дейді жауаптылар. Жалпы мердігер Хантенгри құрылыс серіктестігі аясында жұмыссыз 6 тұрғын жұмыспен қамтылған. Біз центр занятости пришел сюда на работу. Мен жұмыспен қамту орталығынан осында жұмыс істеуге келдім. Қазір мемлекеттік бағдарлама аясында аудан орталығына жаңа аялдамалар орнатып жатырмыз. Жұмысым жақсы, қиын емес. Тапқан табысым мен отбасымды асырап отырмын. Жалпы атаулы бағдарлама аясында ауданда тұрғылықты 250-ден аса азамат жұмыспен қамтылған. Оның 36% жастар. Мәселен, Сарқан ауданына кіреберіс Бөгенбай Батыр көшесіндегі жаяу жүргіншілер жолының құрылыс жұмыстарын жастар атқаруда. Бөгенбай Батыр көшесінің тротуарының ағымдағы жөндеу жұмыстарына 35 миллион теңге қаражат бөлінді. Жұмысқа 9 адам жұмыспен 9 адам қамтылды. Оның 5-і жұмыспен қамту орталығы арқылы жергілікті тұрғындардың арасынан алынған болатын. Бұның басты мердігері Береке құрылыс және К жауапкершілік серіктестігі. Жұмыстар осы ағымдағы жылдың қазан айында басталып, қараша айының соңына дейін аяқталу көзделген. Бүгін күнге бір шақырым тротуар салынды, бір жарым шақырым жарық жүйесі іске қосылды. Ауданда тұрғын үй коммуналды шаруашылық бөлімінің тарапынан 10 жоба іске асырылған. Аясында көпқабатты 9 тұрғын үйдің ауласы абаттандырылып, ауылдық елді мекендердің су жүйесін ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ Жоңғар Алатау туристік ұлттық паркіне санитарлық тораптары сынды бірнеше жұмыстар атқарылған. Бүгінде бекіткен жобаның 8 аяқталды. Соңғы 2 нысанның аяқталуы қараша айының 30-ына жоспарланған. Қолданысқа беру желтоқсан айының 1-ші жұлдызынан бастап қолданысқа беріледі деген жоспарда бар. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан.
Айта кетейік, мемлекеттік бағдарлама бойынша республикамызда 255 мың жұмыс орнын ашу жоспарланған. Жұмыспен қамту жол картасы болашақта 100 мыңнан астам тұрақты қызмет орнын құруға негіз болмақ. Құрметті көрермен, ауқымды жобаға қатысты бүгінгі ақпарат осы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.